20 тамызда Түркістан облысына жұмыс сапармен келген мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Орта Азияның қақпасы Арыстың тіршілігімен танысты. 9 жолдың торабы түйісетін қаладағы қайта қалпына келтіру жұмыстарын көріп, халықмен жүздесті. Президент іссапар барысында қала басшысына қандай тапсырма берді? Қауіпті қару-жарақ қоймасынан қазіргі таңда келер қауіп бар ма? Бірақ күнде апатты жағдайға түскен Арыстың бір жылдан кейінгі ахуалы қалай өзгерді? Толығырақ арна тілшісі Айгерім Егізбек таныстырсын. Мемлекет басшысы Арыс қаласында былтырғы жарылыстан бүлінген нысандардың қайта қалпына келтіру жұмыстарын өз көзімен көріп, көпшіліктің көңіліндегі бұл жұмыстардың нәтижесіне бағасын берді. Ғасырдан астам уақыт жолаушыларға қызмет көрсетіп келе жатқан Арыс қаласының нөмірі бірінші темір вокзалының қайта жаңғырғаны жасампаздықтың жаңа бейнесін жасап берді. Жұрт болып жұмыла кіріскен еселі еңбекті осынау көне нысанның келбетінен ақ байқауға болады. Заманауи үлгіде темір жол байланысын түйістіріп, жұмысын жалғастырып кеткені қашан. Ал апаттың нүктесі болған нөмірі 44-859 әскери бөлімінен бүгінде келер қауіп жоқ. Мұндағы қару-жарақ қоймасы толықтай залалсыздандырылып, қала сыртында көзі жойылып жатыр. Президенттің назарындағы Арыстың бүгіні жаңа кейіпке еніп, ертеңі ел тілегімен қалыптасып келеді. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы іссапармен Арыс қаласына келді. Арыс қаласына келген кезде бірінші кезекте Арыс қаласында орналасқан әскери гарнизондағы оқ-дәрілер қоймасын көшіру барысы туралы танысып өтті. Және де ол жерде бірқатар тапсырмалар берілді. Жаңағы тез арада көшіру бойынша, халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша осындай тапсырмалар берді. Сонымен қатар былтырғы 24 маусымда Арыс қаласында алған төтенше жағдайға байланысты қаланы қалпына келтіру жұмыстарымен танысты. Және де қаланы аралап шығып бірнеше нысандарды көрді. Соның ішінде 1904 жылы салынған тарихи мұра ретінде тізіміне кірген жаңағы қаладағы теміржол вокзалында болды. Бұл жерде Арыс қаласын қалпына келтіру жұмыстарының толығымен нәтижесімен танысып шықты. Және де алдағы уақытта осы Арыс қаласының даму жоспарымен танысып, ол жерде де бірнеше тапсырмалар берілді. Оның негізгі бағыты осы қалаға инвестиция тарту, жаңа жұмыс орындарын ашу, және де ауыл шаруашылық бағытындағы Көксарайдың айналасындағы жерлерді, суармалы жерлерді игеру бойынша бірқатар тапсырмалар берілді. Жалпы былтыр төтенше жағдай болғаннан кейін сол уақытта Қасым Жомарт Кемелұлы келіп, осы Арысқа келіп, жаңағы бірқатар тапсырма берген. Сол тапсырманың ішінде негізгілердің бірі ол жаңағы әскери қойманы қаланың қасындағы тез арада көшіру жұмыстарын бастау туралы. Сол сәттен бастап президенттің тапсырмасын орындау бағытында, яғни сол былтырғы жылы қараша айынан бастап осы әскери гарнизондағы барлық оқ-дәрілер қауіпсіз аймақтарға еліміздің басқа аймақтарында орналасқан қоймаларға көшіріле бастады. Және қаланың 70 километр қашықтықта орналасқан арнайы полигонда осы қару-жарақтарды, снарядтарды жою жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондықтан бұл жерде президентіміз сол жұмыстың барысы туралы танысты, және де алдағы уақытта да осы жұмысты жалғастыра беру туралы тапсырма берді. Жұмысты жалғастыра беру, және де сол жұмысты жүргізу барысында мүмкіндігінше барлық қауіпсіздік шараларын қамтамасыз ету туралы тапсырма берді. Жалпы әскерилердің ресми мәліметіне сәйкес қалаға ешқандай қауіп жоқ. Снарядтардың барлығы ол жаңағы әскерилердің тікелей қадағалауымен жүзеге асырылып жатыр. Қорғаныс министрінің арнайы өкілі осы қалада бүгінгі күні гарнизонда жұмыс жасап жатыр. Ол барлығын қадағалап отыр. Сондықтан мәліметіне сәйкес ешқандай бізге қауіп жоқ. Жалпы Арыс қаласында негізінен 8737 тұрғын үй болатын болса, соның 7866-сына зардап келген болатын. Яғни 91%-на зардап келген. Сол жұмыстардың барлығы бүгінгі күні аяқталды. Толығымен қалпына келтіру жұмыстары жүргізілді. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев жойқын жарылыс салдарынан зардап шеккен Арыс қаласының ахуалымен танысып қайтты. Мемлекет басшысы апат салдарынан зардап шеккен бірқатар нысандарды, атап айтқанда нөмірі 44859 әскери бөлімді, және де Арыс қалалық нөмірі бірінші
теміржол бекетінің қайта қалпына келтіру жұмыстарымен танысып шықты. Уақыт бәріне емші демекші тура осыдан бір жыл бұрын мына аталмыш ғимарат күл талқаны шығып апатты жағдай болып танылған еді. Араға бір жыл сала отырып, ғимарат қайта реставрациядан өтіп, есігін халыққа айқара ашып, тоғыз жолдың торабы түйісетін ғимарат қайта жанданып, жұмысын жандандырып отыр. 2019 жылғы Арыс қаласында болған жарылыстың салдарынан Арыс вокзалында зардап шеккен болатын 60-70% дейін зақым келген. Одан кейінгі жөндеу жұмыстарын жобалаушы компания «Конструктор 80», құрылыс жұмыстарын жүргізген мердігер компания «Аспецстрой» өте сапалы жұмыстар жүргізді. Вокзал ғимараты толықтай өз қалпын сақтап қалды, тарихи мәдениетін. Біздің Арыс-Бор вокзалы оңтүстік Қазақстан облысы бойынша тарихи мәдени мұраға ескерткіштер қатарына кірген. 2010 жылдан оңтүстік Қазақстан облысы әкімінің жарлығымен 233-ші жарлығына сәйкес тарихи мәдени мұралар ескерткіштердің қатарына енген. Барлық тарихи қалпын сақтап қалды. Қазіргі таңда Арыс қаласының тұрғындарының барлығы риза. Осы жұмыстарға, сапалы жүрген жұмыстарға тәулігіне 30-40 адам, 100-120 адамға дейін шығарып саламыз. Құрылыс жұмысы кезінде құрылыстың талаптары бойынша ешқандай тоқтау жұмыстар жүргізілген жоқ. Пойыз 6 күннен кейін пойыздар іске қосылды. Содан бастап халықты өз орындарымен орналастырып, барлық қауіпсіздік шараларын сақтап, вокзалға пойыздар тоқтап, жаңағы жолаушылар орнынан түсіп, пойызға мініп түсу жұмыстары жүргізіле бастады. Президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаевтың келуіне байланысты осы Арыс вокзалын арнайы көрді. Арыс вокзалының ішін құрылыс жұмыстарымен танысты. Барлық ескерткіш тарихи келбетін сақтап қалған өз көзімен көрді. Одан кейін мынау вокзал маңындағы алдындағы батырлық алаңы толығымен жөндеу жұмыстары өткізілген болатын. Сол жұмыстармен өз көзімен танысып, көріп шықты. Төтенше жағдай кезінде абдырап қалған арыстықтарға Қазақстанның түкпір-түкпіріне көмек қолын созушылардың қарасы қалың еді. Арыстағы ағайының жағдайына алаңдаған еріктілердің көмекке келуі ұйымшылдықтың арқасында жүйелі жұмыс атқарып, халқымыздың татулығының көрінісін көрсетті. Күні кеше Қасым-Жомарт Тоқаевпен жүздесіп, жұртшылықтың жарқын тілегін жолдаған жергілікті тұрғындар біздің арнаға да бұл әсерін айтып берді. Арыс қаласында болған жойқын жарылыс бүкіл халқымыздың, тұрғындарымыздың жүрегіне үлкен мұң ұялатты. Бәріміздің көңілімізге қаяу түсірді, жанымызға батты. Дегенмен сол төтенше жағдай орын алған сәттен бастап, біздің қаламызға мемлекетіміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы арнайы өзі келіп, жағдаймен танысып, халықпен кездесіп, халықтың алдында өзінің уәдесін берген еді. Бүкіл үй-жайлар орнына келеді, қалпына келтіреміз, арысымыз ғажап қалаға айналады деген сөздерін айтқан еді. Міне сол кісінің шұғыл ұйымдастыруымен біздің Арыс қаламыз 17 секторға бөлініп, сол 17 секторға Қазақстанның барлық облыстарына бекіп, сол әр облыс өзінің алған секторында жұмыс атқарды. Айналдырған 2-3 айдың уақытында қаламыз көркейіп сала берді. Әрине, ол оңай келген жоқ. Дегенмен, ұйымдастыру жұмыстары дұрыс жүрді. Сол себептен де халықтың наразылығынан қуанышы көбейе бастады. Себебі, қалада күрделі жөндеуден өтпеген үй қалмады. Енді өте қатты жарамсыз болған үйлер сүріліп тастап, жаңадан үйлер салынды. Күрделі жөндеуден қаншама білім ордалары өтті, емдеу мекемелері өтті. Міне мына саябақ пен көшелеріміз жөндеуден өтіп, қазір мына көркем, көрікті қалаға айналды. Сөйтіп, президентіміздің айтқан уәдесі биылғы жылы көріп тұрғандай, арысымыз жаңғырған, жаңарған, жасарған қалаға айналды. Ол деген сөз сондай қатты қорқыныштан кейін халықтың жүрегіне қуаныш келді. Қуаныш ұялады. Сондықтан мен аналардың атынан, қала тұрғының атынан президентімізге
өте зор алғыс айтамын. Арыс қаласында орын алған апат бәріміздің қабырғамызды қайыстырды, жанымызға тиді. Қала тұрғындары абдырап қалды. Қорқыныштың арты қуаныш болсын дегендей, мен қазақ еліне риза болып қуандым. Бүкіл ел өз шаруасын, күйбен тіршілігін тастап, бізге көмек берді. Үміт қолын созды. Елбасымыз бен президентіміздің Тоқаевтың ұйымдастыруымен еліміз бір арнадан табыла білді. Мемлекетіміз президент берді. Президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев мемлекеттің көмек көрсететіндігін, үй жайымыздың Арыс қаласының ғимараттардың тез арада қалпына келетіндігін айтқан еді. Біз ол кісінің айтқан сөзінің ақиқатқа айналғандығының куәсі болдық. Облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев бастаған штаб күндіз-түн жұмыс істеді. Соның нәтижесінде көп уақытқа создырмай Арыс қаласы өз қалпына келгенін көріп отырсыздар. Еліміз көріп отыр оны. Жарылыс салдарынан көптеген мекемелер, теміржол мекемелері кезінде тоқтап, жолдардың бәрін миналардан тазартып, көптеген жұмыстар атқарылды. Бір жыл өткеннен кейін мінекей келіп, сол жандегі қираған жерлердің бәрін қайтадан қалпына келіп, жаңарғанын көріп, көшелердің тазарып, мінекей асфальттанғанын жарықтандырып, мінекей қаланың гүлденгенін, жаңарғанын көріп, бізге риза халқымызға ризашылығын айтып кетті. Арыстықтарға мінекей өзінің тағы да келешекте де Құдай қаласа Арысқа мінекей тағы да көңіл бөлетін қаражаттар бөлініп, тағы да ары қарай Арыстың жаңағы экономикасын жақсартуға, әлеуметтік жағдайын жақсартуға ол кісі тағы да уәдесін беріп кетті. Алапат жарылыстан жаны түршіккен елдің еш жиғанына да біршама уақыт болды. Арыстық ағайын қазір қалыпты жағдайда күн кешуде. Тоғыз жолдың торабындағы бұл аймақтың бүгінде тіршілігі қайнап, әлеуеті артып келеді. Айкер Мегізбек, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.